Қайырлы таң, қымбатты көрермен, дәл қазір мен Елорда жұртшылығының жиі табаны тиіп келетін орнына мұхит аралы, яғни океанариумдамын. Жалпы Қазақстандағы тұңғыш әлемдегі бірегей мұхиттан 3000 шақырымнан аса қашықтықта орналасқан мұхит аралы тек қазақстандықтардың ғана емес, сонымен қатар шетелдіктердің де көз айымына айналып отыр. Гиннестің кітабына енгізілген әлемдегі жалғыз су бассейн әзірлеу үшін 120 тонна теңіз тұзы қажет болған. Ал осы ғажайыпты көргісі келген мен сияқты адамдар осы 70 метрге созылған су асты туннелімен өтуі қажет. Дәл қазір осындағы барлық тыныс тіршілікті жақсы білетін Лейлі ханым қасымда. Өзіңізден сұрап көрейікші. Енді мұнда балықтың қанша түрі бар жалпы? Жалпы океанариумда 3000-ға жуық теңіз мекендеушілері бар. Ол акулаларды, тасбақаларды барлығын қосып санағанда. Енді менің көзім мына жерде ұйықтап жатқан балыққа, яғни балық па, акула ма? Акула. Акулаға түсіп отыр. Сол туралы білейміз. Бір-екі. Жалпы бұл акула, қараңыз, ұйықтап жатқан жоқ. Бұл бізде акула няня. Яғни табиғатта осылай желбезектері жатып тынысталған мұрша беретін жалғыз акуланың түрі болып табылады. Бізде оттегі астынан беріледі. Дәл сол себепті ол өзінің желбезектерін өзіне ыңғайлы жерге қойып, солай тыныстап жатты. Бұл акуланың ерекшелігі, ол көбінесе қараңғыны жақсы көреді, қараңғыда сондай активті болып табылады. Жаңа оны біз оятып жібердік ау деймін. Енді тағы да сұрағым келіп отырғанда, енді мен сияқты адамдар сізден сұрайтын шығар, бұлар немен қоректенеді мысалы? Қажетті қорды қайдан аласыздар? Әрине, біз қажетті қорды сатып аламыз. Жалпы бізде скумбрия, селедка секілді тағамдар балықтарға өте жағымды болып табылады. Оларды біз арнайы магазиндерден сертификацияланған арнайы осы аквариумдық дүкендерден алып отырамыз. Енді сізден сұрайыншы, осы біздің қазақстандық бекіреміз мұнда бар ма? Қанша түрі бар? Иә, әрине, бізде бірнеше көрме алаңы бар. Ең біріншісі ол Қазақстанда мекендеуші балықтар. Сол жерде бізде бекіре балығы да, оның тұқымдастары орыс бекіресі де бар. Яғни ол біздің мақтаныштарымыздың бірі болып табылғандықтан, әрине, бұндай балық бізде бар. Енді бекіре бұл біздің байлығымыз десек те болады. Дәл осы ретте енді көбінесе Атырауда кездеседі ғой. Осы ретте бізге толық мағлұмат беретін қымбат айырғызының бейнесюжетіне назар салайық. Ендеше кезексіздерді біз Лейлі ханым екеуміз ары қарай жол тартайық. Атырауда бекіре өсірумен айналысатын екі зауыт бар. Соның бірі Еркінқала ауылында орналасқан. Жұмысын 1998 жылы бастаған мемлекеттік мекеме жойылып бара жатқан осы балық түрлерін сақтап қалуға сүбелі үлес қосып келеді. Әсіресе көктемде мұндағы қызметкерлердің жұмысы қыза түседі. Себебі дәл осы мезгілде уылдырық шашатын бекіренің аталығы мен аналығы зауытқа келініп арнайы бассейнге үйретіледі. Кейін олардан тұқым алынады. Шабақтар бұл жерде 2 айға жуық уақыт өмір сүреді. Бұл олардың қалыптасып су асты әлеміндегі ірі балықтарға жемтік болмаулары үшін аса маңызды. Енді қазіргі таңда зауытымыз жылына 3,5 миллион дана шабақ шығарылады. Бұл мемлекеттік тапсырыс. Біз жылда осы мемлекеттік тапсырысты орындаймыз. Негізгі мақсатымыз осы бекіре сұмтас балықтың шабағын молайту. Зауытта қазіргі таңда 78 адам қызмет жасайды. Оның енді 30%-ына жоғы мамандар, қалғандары енді көмекші, вспомогательный персонал деп аталады, сондай қызметкерлер. Зауытта өсіріліп жатқан балықтар күніне 2 мезгіл қоректендіріледі. Ірілері ет тартқыштан өткен ұсақ балықтарды, ал шабақтар құрттың 2 түрін азық етеді екен. Мынау бізді тұрған қазіргі тірежем цехы. Тірежем цехында алғашқы шабақтарға берілетін тамақтар өсіріледі. Ол тамақтары ақ құрт пен қызыл құрты. Мына құрттарды міне алғашқы шабақтарға береміз, тамақтаймыз. 10-15 күннен кейін мынандай қызыл құрттармен тамақтаймыз, азықтандырамыз. Бұлар балықтардың алғашқы тамақтанатын тамағы. Ол осы жерде өсіріледі, иә? Иә, бұл осы жерде өсіріледі, осындай ящикте, арнайы ящик. Бұның өзінің рибоводский норматив бойынша банағы жылқының қиы мен қара топырақтың ішінде өсетін құрттар. Бұл құрттарды да өсіру үшін арнайы айына 3 мезгіл тамақтап тұрамыз 10 күн сайын. Әртүрлі банағы бидай, арпа, комбикормдармен араластырып тұрамыз.
Бекіре тұқымдастардың өзге балықтардан айырмашылығы мен артықшылығы көп. Сүйексіз келетін етінің құрамында фосфор, йод, калий, магний, темір және тағы басқа пайдалы дәрумендер бар. Ал уылдырығы қан қысымы мен ауыр сырқатқа шалдыққан науқастардың өмір сүру қабілетін қалпына келтірсе, майы жүйке және жүрек қан тамырлары жүйесіне жағымды әсер етеді екен.